Өткен аптада Конго Демократиялық Республикасында екі елді мекенді жаймап кеткен су тасқыны құрбандарының саны екі есе көбейді. Оңтүстік Киев өңірдің губернаторы 401 адам опат болған хабарлады. Бұл елдегі ең жойқын табиғи апат болды. Алайда жүздеген адам үстісіз жоғалып кеткен ескерсек қаза болғандар бұдан да көп болуы мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше 3000-дай адам баспанасыз қалды.